Армысыз көрермен, эфирде 24 кезет арнасының жаңалықтары жәрияші. Мен Әлия Шермағанбет, Суырда аудармада Жанболта Сәрсенбаева. Ел үкіметі отставкаға кетті. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан Республикасының үкіметі туралы жарлыққа қол қойды. Енді премьер-министр міндетін уақытша Роман Скляр атқарады. Ал өзге лауазымды тұлғалар жаңа құрам бекітілгенге дейін өз міндеттерін атқаруды жалғастыра береді. Президенттің кеңесшісі әрі баспасөз хатшысы Берік Уәли Қазақстан Республикасы премьер-министрі мен үкімет мүшелерінің қалай тағайындалатынын туралы айтты. Конституцияға сәйкес мемлекет басшысы Аманат партиясы ұсынған кандидатураны қарайды. Егер президент ұсынылған кандидатураны мақұлдаған жағдайда келісім алу үшін оны парламент мәжілісінің қарауына енгізеді. Ал мәжіліс келісім берсе, президент жаңа премьер-министрді тағайындайды. Содан кейін үкімет құрамын жасақтау басталады, деді Берік Уәли. Айта кетсек, 7 ақпан күні мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өтеді. Былтыр елде 21 мың тоннадан астам уран өндіріліп, 18 мың тоннасы сатылды. Әсіресе Транскаспий халықаралық көлік бағдары арқылы тасымалданған өнім үлесі айтарлықтай артқан. Қазақстаннан батыс елдеріне жөнелтілген уранның 64% осы транзит дәлізі арқылы жеткізілді. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың қабылдауында болған қаз атом өнеркәсіп ұлттық атом компаниясы акционерлік қоғамы басқарма төрағасы Мейіржан Юсупов мәлімдеді. Сондай-ақ президентке минералдық шикізаттық базаны кеңейту және толықтыру жайы айтылды. Қасым Жомарт Тоқаев қазатом өнеркәсіп жұмысының тиімділігін арттыру жөнінде бір қатар тапсырма берді. Президентке қазатом өнеркәсіп тарапынан жүзеге асылып жатқан инвестициялық жобалар туралы мәлімет бердім. Өңірлердегі жасалып жатқан әлеуметтік жобаларды айтып өттім. Одан басқа мемлекет басшысының қазатом өнеркәсіп минералды шикізат базасын ұлғайту жөніндегі атқарылып жатқан жұмыстарды және де алдымызға қойған жоспарлар туралы мәлімет бердім. Каспий құбыры консорциумы арқылы тасымалданатын қара алтын көлемі 72 миллион тоннаға дейін артады. Бұл ретте Транскаспий құбыры арқылы мұнайдың алғашқы жеткізілімдері жүргізіледі. Қазір бұл бағыт бойынша 2 жыл ішінде 3 миллион тоннаға дейін өнім жіберу жоспарланып отыр. Сондай-ақ теңіз, қарашығанақ және қашаған кен орындарын кеңейтуге бағытталған ірі жобалар жүзеге асады. Шымкенттегі мұнай өңдеу зауытының да әлеуеті 2 есеге көбейеді. Меже орындалса, елдегі мұнай газ саласы дамып, энергетикалық инфрақұрылымды жаңғыртуға мүмкіндік тумақшы. Былтыр өңдеу өнеркәсібінде 928 миллиард теңгеге 170 жоба іске асырылды. Сондай-ақ отандық тауар өндірушілермен 179 ұзақ мерзімді шарт пен офте келісім шарт жасалды. Осының арқасында саланың экономикадағы үлесі тау-кен өнеркәсібімен теңесті. Бұл іс биыл да жалғасын таппақ. Атап айтсақ, үкімет 1,2 триллион теңгеге 180 индустриялық жобаны іске асыруды жоспарлап отыр. Жалпы бүгінде Қазақстанда 32 триллион теңгеге 1000-ға жуық инвестициялық жобаның жалпы ұлттық пулын іске асыру жалғасуда. Бұл экономиканың барлық саласына қатысты. Шығыстағы Күршім ауданында Қалжыр өзені арнасынан асты. Өзен бойындағы ауылдарды топан су басып кетпеу үшін жергілікті мамандар жұмыла жұмысқа кірісті. Олар инертті материалдан қосымша бөгет жасап жатыр. Мамандардың сөзіне сенсек, жақын елді мекендердегі қауіп сейілген. Алайда тасқын өзен жиегіндегі дамбының бір шетін шайып кеткен. Сол себепті жағдай аяқ асты өзгеруі де мүмкін. Қалжырдың жағасындағы қарбаласты тілшіміз Эльмира Ахметова көріп қайтты. Қалжыр 130 шақырымға созылып жатқан өзен көп бөлігі шатқалмен біразы жазықталаны басып өтеді. Қалжыр өзені алғаш рет арнасынан асып тұрған жоқ. Осыған дейінде әрекетік мінез көрсетіп, тіпті кейбір жылдары ауыл ішіне де жайылып кеткен кезі болған. Дәл қазір менің айналамның барлығын су басып жатыр. Ал осы жердегі ең жақын ауылға бар болғаны 1,5 шақырымдай ғана қалды. Сондықтан да барлық мамандар және техника осы жерге жұмылдырылып жұмыс істеп жатыр. Жатыр.
Өзен арнасынан аса сала қажетті техника жеткенше адамдарға тасқынға қарсы амал жасауға тура келген. Атқарушы орган өкілдері ауыл азаматтары мен құтқарушылар бірлесіп қолдан бөгет жасаған. До прибытия тяжелой техники. Техника жеткенше мамандар мен жергілікті тұрғындар бір адамдай күш салып судың бетін қайтардық, арнаны тазаладық. Енді міне осы маңайды инертті материалмен бекітіп жатырмыз. Қалжыдың тура жағасына жету де қиын, сондықтан мамандар ол жаққа атпен барып кеп жүр. Өзен 6 метрлік дамбадан асып кеткен. Ендеше қазір қатер сейілгенмен жағдай аяқ асты өзгеруі мүмкін, дейді олар. Болуы мүмкін, өйткені біз бірінші күні осыны анықтау үшін атпен, басқа техника жүрмейді, атпен барып толық аралап шықтық. Бір жерде дамбаның үстінен шайып кеткен жері анықталып тұр. Бірақ қазір судың кішкене мұзға тоқтапты, бірақ бәрі мына жұмыс бітірген соң сол төмен түскен жерді жөнді жұмысын жүргіземіз. Бірақ онда қиындық туындайтыны, оған қашқан техника бармайды. Сондықтан әзірге мұндағы мамандар Марқакөл орман шаруашылығынан көмек сұрап отыр. Қаңқасы ағашпен бекітілген бөгет жасамақшы. Орманшыларда қысылтаяң кезде қол ұшын созуға дайынбыз, дейді. Ағашты қиып, 4-5 коробка істеп, оның үстіне топырақ әкеп, таса әкеп төгетін болса, сөйтіп тоқтатуға болады, бір жақ амалы деп отыр. Енді ағашпен келісімді етілеміз, екі жаққа келісім шартқа қоямыз. Заңды түрде тұлғада істейміз ғой, енді ететін болса. Мынандай жағдайда көмектесуіміз керек қой, бір жағынан қол ұшымызды беруіміз керек енді бәрімізде. Қалжырдың тасуы 50 шақты түтіні бар Жаңаауыл елді мекеніндегі тұрғындарды алаңдатқаны рас. Өйткені 12 жыл бұрында бұл өзен осындағы жұртты әбден әбігерге түсірген еді. 2011 жылы бірақ алды ауылды, ауылға дейін бірақ келді су. Онда да сол экскаватор әкеп Тайсан ауданынан сонымен аман есен алып қалдық ауылды. Арнасынан асқан асау қалжырдан ауылға төнген қауіп төмендеді, дегенмен ауа райы құбылып тұр. Сондықтан мамандар сақтықты күшейте түспек. Қазір бұл жерге тәулік бойы кезекшілік қойылды. Эльмира Ахметова, Жер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, 24 кезет. Маңғыстау облысында қоршаған ортаны ластаған қонақ үйге қатысты екі әкімшілік іс қозғалды. Экология департаменті жүргізген тексеріс Қаракөл көліне төгілген судың құрамындағы химиялық заттардың шамадан тыс екенін анықтады. Осыған байланысты қонақ үй иесіне айыппұл салынды. Сондай-ақ мамандардың шешімімен кәріз су құбыры алынып тасталды. Ал ғимарат орталық кәріз жүйесіне қосылды. Бір мың айлық есептік көрсеткішінің өздерінің құқы бойынша 50% төлеп тастады. 4 миллионның 2 миллионын төленіп отыр ғой. Жауапкершілік құтылып, мына нені кәріз судан алып тастады. Алтын Орда базары басшысының бұрынғы орынбасары Ермек Мархабаевқа қатысты сот үкімі шықты. Кәсіпкер есірткі заттарын қолданып, тасымалдады деген күдікке ілінген. Бұл істі Қарасай аудандық соты 8 ай бойы қарады. Мархабаевтың туыстары сотқа бірнеше рет шағымданып, тергеу барысында айыпталушының құқығы бұзылғанын айтты. Бірақ сот арыз шағымдарды негізсіз деп танып, кәсіпкерді 4 жылға бас бостандығынан айырды. Сонымен қатар одан 400 мың теңге өндіріледі. Бұл шешімге Мархабаевтың өкілдері қарсы. Енді олар апелляциялық сотқа жүгінбек. Сотталушы Мархабаев аса үлкен көлемде есірткі заттарын сақтап тасымалдады. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 52-ші бабы, 2-3 тармақтары бойынша қылмыс жасаған Ермек Мархабаев 4 жылға бас бостандығынан айырылсын. Сот айыпталушыны кәмелет жасқа толмаған баласы барын ескерді. Шымкентте тұрғын үйлердің сейсмикалық тұрақтылығын тексеруге бөлінген қаржыны жымқырды деген күдікпен шенеунік қамауға алынды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті өкілдерінің хабарлауынша, күдікті Шымкент қаласының тұрғын үй басқармасы басшысының міндетін атқарған. Құқық қорғаушылардың хабарлауынша, 216 үйді технологиялық тексеруге бөлінген қаражат қолды болған. Қазір сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүріп жатыр. Мемлекет басшысының сейсмикалық қауіпсіздік саласындағы өткізу туралы тапсырмасына сәйкес, қазіргі уақытта департаментімен тексеру шаралары өткізіліп жатыр. Сол шаралардың барысында 120 миллион теңге бюджет қаражатының жымқыру фактісі анықталды. Сол факт бойынша қазіргі уақытта департаментпен қылмыстық іс қозғалып, лауазымды қатысы бар лауазымды тұлға қамауға алынды.
Педофилдерді өмір бойына бас бостандығынан айыру жазасы күтеді. Кәмелетке толмаған баланы өлтіргендерді ғұмырының соңына дейін темір торға қамалуы мүмкін. Ал бала ұрлағандар 15 жылға дейін сотталады. Былтыр балаларға қатысты 2,5 мыңдай қылмыс жасалған. Мәжіліс депутаттары әйелдердің құқығы мен балалардың қауіпсіздігіне қатысты заңдарға өзгеріс енгізуге мүдделі. Бүгін таныстырылған заң жобасында кәмелеттік жасқа толмағандарға зәбір көрсеткендерге әкімшілік және қылмыстық жауапкершілік күшейту қарастырылған. Сонымен қатар, педофилия мен бүгінгі таңда жазасын өтеп шыққан, өкінішке орай бостандыққа шыққан азаматтарды олардың өмірінің аяғына дейін құқық қорғау органдары қатаң бақылауда ұстауы қажет деген ойдамыз. Бүгінгі таңда бізге енгізіліп отырған заңның жобасында тек қана педофилдерге өмір бақи бас бостандығынан айыру қаралып отыр. Сіздің сұрағыңыздың астарын түсінемін. Біздің елімізде бірнеше факт болды. Педофилия мен жазасын өтеп қайтып келіп, сол педофилия одан әрі күрделі негізде жасаған қылмыстарымыз бар. Сондықтан да осы қылмыстарды болдырмау және алдын алу үшін бұл өте маңызды. Батыс Қазақстан облысындағы ауыл педагогтарына 250 миллион теңге үстемақы төленбеген. Мұндай заңсыздықтар Сырма ауданындағы балабақшалар мен мектептерде анықталды. Коррупцияға қарсы қызмет өкілдерінің айтуынша, 3 жылда 1200-ге жуық білім саласының қызметкері тиісті төлемақыларынан қағылған. Олардың жалақысына 10% үстеме қосылуы тиіс еді. Заң бұзғандар тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Ерекше еңбек жағдайлары үшін лауазымдық жалақының 10% мөлшерінде үстемақы белгілеу қажет. Алайда Сырым ауданының білім бөлімі 2020-2023 жылдар кезеңінде 26 білім беру ұйымының 1195 қызметкерлеріне осы үстемақыны төлемеген. Департаменттің араласуынан кейін білім бөлімі тарифтік тізімге өзгеріс енгізіп, жалақы қайта есептелді. Павлодарда екі балаға мерзімі өткен вакцина егілген. Қала емханаларының біріне қолдану мерзімі аяқталған пентоксин препаратының 135 дозасы беріліпті. Қалада бірнеше медициналық мекеме мамандары вакцина егу талабын өрескел бұзған. Бұл туралы прокурорлар мәлімдеді. Емханаларда тексерген құзырлы орган құны 21 миллион теңгеден асатын 10 мыңға жоқ вакцинаның жарамсыз екенін анықтады. Соған қарамастан денсаулық сақтау басқармасына қарасты орталықтандырылған қойманың мамандары мерзімі өткен препараттарды медициналық мекемелерге жіберген. Аталған дерекке қатысты кінәлілер жауапқа тартылды. Санитарлық-эпидемиологиялық қызметпен кінәлі адамдарды әкімшілік жауапкершілікке тарту бойынша шаралар қабылданды. Одан кейінгі мәселелер әзірге ашық күйінде қалып отыр. Тексерулер толық аяқталғаннан кейін түпкілікті шешім шығарылады. Дүниежүзілік обырға қарсы күрес күні қарсаңында Қарағандының көпбейінді ауруханасында екі бірдей бөлім ашылды. Алғашқысы химиотерапия орталығы. Ол 106 орынға есептелген. Мұнда зертхана, дәріхана, ультрадыбыстық зерттеу, электрокардиография мен рентген кабинеті бар. Химиотерапиялық орталықтың ашылуы ем-домға мұқтаж пациенттерді көптеп қабылдауға мүмкіндік береді. Ал екінші ашылған радиациялық онкология орталығы қатерлі ісікті емдеуге арналған томотерапия аппаратымен жабдықталған. Заманауи құрылғы сәуленің сау ағзаға тигізер әсерін барынша төмендетеді. Еске салса, Қарағанды облысында қазір 22 мың пациент ресми онкологиялық тіркеуде. Көш басында өкпе және сүт безі обыры тұр. Лечение будет проводиться. Емдеу жұмыстары тиісті рұқсат құжаттар алынған соң басталады. Басты аппарат орнатылды. Мұндай құрылғы Алматы мен Астанада ғана бар. Енді бізде қол жеткіздік. Мамандар шетелден оқып, білімін жетілдіріп келді. Бастапқы тәжірибесі бар. Бұл құрылғыда қаралу қарапайым адамдар үшін тегін, кепілдендірілген медициналық сақтандыру аясында жасалады. Түркістан облысында өңірлік жас кадрлар пулы жасақталады. Ол үшін жоғары білімді, кемінде 3 жыл еңбек өтілі бар талантты 15 жас іріктеледі. Осы талаптарға сай келетін жасы 35-тен аспаған кез келген адам байқауға қатыса алады.
Заңгер Әсемгүл Мырзалы Түркістан облысының орталығында 5 жылдан бер қызмет атқарады. Жаңадан жасақталатын өңірлік жастар кадрлық резервіне іріктеуге қатысып, ел дамуына өз үлесін қоспақшы. Осыған қатысуға ниеттіміз. Себебі осы арқылы біз өз білімімізді, осы уақытқа дейін жинаған тәжірибелерімізді енді ел үшін көрсете аламыз. Түркістан облысының дамуына өз үлесімді қосқым келеді. Егер де осы кадр резервіне өтіп жатсақ, жаңа жобаларды қолға алып, соның бастамасы болғым келеді. Өңірде жастарды іріктеу 6 бағыт бойынша жүзеге асады. Ол энергетика, ауыл шаруашылығы, цифровизация, осы ұндай бірқатар мамандықтарға басымдық беріп отыр. Ерік жігері бар, елге қызмет етемін деген азаматтарды осы конкурсқа қатысуға шақырамын. Аймақтық резервке іріктеу 5 кезеңнен тұрады. Құжат қабылдаудан бастап үміткердің құқықтық сауаты және жеке қасиеттері бағаланады. Арнайы құрылған комиссия сұхбат жүргізіп, қорытынды шешімді қабылдайды. Ал құжаттарды қабылдау 2024 жылғы 1 наурыздан басталып, айдың аяғына дейін жалғасады. Үміткерлер тиісті құжаттарын сол аралықта арнайы сайтқа тапсырады. Өңірлік кадр резервіне іріктелу біріншіден бұл мемлекеттік қызметке жұмыс жасауға жол ашатын бірден бір жолдардың бірі деп есептеймін. Біздің өмірімізді дамытуға да осындай талантты, білімді, тәжірибелі, жаңашыл азаматтар бізге қажет. Өңірлерде жас кадрлар пулын қалыптастыру жастардың қызметте өз қабілетімен өсуіне жол ашады. Жалпы Түркістан облысында жастарды қолдау бағытында бірнеше жоба іске асырылды. Олар жастар практикасы, алғашқы жұмыс орны және келісім шарт жобасы. Одан бөлік былтырдан бастап өз кәсібін ашқысы келетін жастарға шағын несие беріледі. Жалпы 23 жылдың қорытындысымен біз 48 мыңнан астам жастарды жұмыспен қамту шараларына жолдадық. Яғни бұл жұмыспен қамту шаралары бірден бір жастардың табысын арттыруға, жас кәсіпкер ретінде жұмыс орындарын ашу мүмкіндіктерін береді. 35 жасқа толмаған жастарымызға 5 миллион теңгеге дейін шағын несие береді. Бізде 23 жылдың қорытындысымен 625 жастарымыз 3 миллиардқа жуық ақша шағын несие берілді. Биыл облыста 111 мың адамды жұмыспен қамту жоспарланып отырса, соның 50 мыңы, яғни 45% жастар. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, 24 кезет, Түркістаннан. Елімізде 35 жасқа дейінгі 6 миллионға жуық жас бар. Бұл халықтың шамамен 3-тен бірі. Мұндай деректі ұлттық статистика бюросы келтіріп отыр. Елімізде еңбекке қабілетті осы буынның білім алуына, жұмысқа орналасып, кәсіп ашуына мүмкіндік беретін түрлі бағдарламалар бар. Игілігін көрген жастармен тілшіміз тілдесіп қайтты. Айдана Оралханова жуырда ғана Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетін эколог мамандығы бойынша тәмамдаған. Қазір бойжеткен экология және табиғи ресурстар министрлігінде жұмыс істейді. Мұнда ол жастар практикасы бағдарламасы арқылы келіпті. 4 жыл бойы оқыған мамандығым экология, экологтын. Я жалақысы аз, 110 мың. Бірақ та мен мына жаққа тек қана үлкен тәжірибе үшін келдім. Өйткені ол мен үшін құнды. Болашақта енді ойлаймын үлкен лауазымдарға ие болатын шығармын. Айдана ғазір тәжірибесі жұмыс табу қиын дейді. Дегенмен жұмыспен қамту орталығы үлкен қолдау көрсетіп, арманын жүзеге асыруға мүмкіндік беріпті. Кешегі студент Артем Сабралиев та бүгін өз ісінің маманы. Университетті кадастр мамандығы бойынша бітірген. Елордадағы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорацияда жұмыс істейді. Я прошел 4 года обучения. 4 жыл бойы оқыған мамандығым осы болғандықтан дипломым құр қағаз болып қалғанын қаламадым. Университет бітірген бойда жұмыспен қамту орталығына бардым. Сәтін салса осында жұмысқа қаламын деген ниетім бар. Былтыр 1,5 мыңнан астам астаналық жас мемлекеттен осындай қолдау көрген. Бүгінде оларға жастар практикасынан бөлек алғашқы жұмыс орны дейтін бағдарламада қолжетімді. Оған ешбір жұмыс өтілі жоқ түлектермен жастар қатыса алады. Бізде 3 мыңға жуық жұмыс орын бар, ол 700 жұмыс берушілер. Жастар практикасы бойынша, алғашқы жұмыс орын бойынша бізде жалақы 110 мың теңге, ол 30 айлық есептік көрсеткіш. Бірақ бұдан басқа жұмыс берушілер де жалақы төле алады жастарға осы бағдарлама бойынша. Бүгінде бас шаһарда 440 мыңнан аса жас бар. Қала тұрғындарының шамамен 32%. Сондықтан мемлекет оларға жұмысқа орналасуға ғана емес, өз ісін ашуға да жәрдемдесуде. Былтыр тек Елорданың өзінде 500-ге жуық жас 2,5% несие алып кәсіпкер атанды. Даналиева Руслан Алиев, 24 кезет.
Қазақстанның сұңқар арнайы жасақ жауынгерлері мен сардарлы сарбаздар командасы Дубайда өтіп жатқан Суат Челлендж турнирінің алғашқы күні үздіктер қатарынан көрінді. Отандастарымыз 76 команданың ішінде топ жарды. Халықаралық сайысқа әлемнің 41 елінен келген арнайы жасақ сарбаздары қатысып жатыр. Оқу-жаттығу базасынан Бибігүл Нысанбай сөз алады. Арнайы жасақ жауынгерлеріне арналған жарыс Дубай әмірлігінде осымен 5-ші рет ұйымдастырылып отыр. Жауынгерлер тактикалық дағдыларды, психикалық зейінді және физикалық төзімділікті сынауға бағытталған тактикалық шабуыл және құтқару кезеңдерін жедел әрі дәл еңсеруі тиіс. 41 елден келген 76 команданың арасында қазақстандық құраманың жеңіске деген ынтасы зор. Бірдей жақсы нәтижемен келе жатып қазір. Біздің жігіттердің дайындығы қарсылас командалардан кем емес. Біздің жігіттер мықты. Тағы да нәтижемізді жоғары деңгейде көрсетуге дайынбыз. Қазақстан алға. Қазақстан командасының чемпионатқа қатысып жатқанына қуаныштымыз. Жеңімпаз командалардың арасындағы айырмашылық минуттар емес, секундтар ғана. Әсіресе мұны тактикалық жарыста байқадық. Командалардың биылғы дайындығы өте мықты. Бүркіт, Сұңқар, Сардар, Арыстан жігіттері жарыстың алғашқы сәтінен ақ анық әрі шебер іс-қимылымен көзге түсті. Тактикалық шабуыл жарыстарында қырағылық танытып, жауынгерлік машықтың мықтылығымен мойындатты. Happy though. No time to celebrate though, because we do it all again tomorrow. We are here for the first time ever. We're very excited. Мұнда бірінші рет келіп отырмыз. Бұл шараға қатысу арқылы біз көп нәрсені үйренеміз. Бұл бейресми әлем чемпионаты. Оны арнайы жасақ олимпиадасы деп атаған жөн. Жарыс арнайы күштердің бәсекеге қабілеттілігімен тиімділігін арттырып, әскери дағдыларын жақсартуға мүмкіндік береді. Жоғары шеберлік пен физикалық төзімділік танытқан үздік команда 1 миллион дирхамды қанжығасына байлайды. Челлендж басталғалы бері арнайы жасақтар кедергілерді еңсеру, қарудың барлық түрмен нысанаға дөп тию, кепілге алынғандарды босату, жаралыларды эвакуациялауға дайындығын көрсетіп бағуда. Дубай Суот Челлендж 5 күнге жоспарланған, 7-ші ақпанға дейін жалғасады. Бибігүл Нысанбаева, Ералы Төлеш, 24 кезек, Біріккен Араб Әмірлігі. Үздік ирандық реставраторлар Астанада. Олар қазақстандық әріптестермен көне жазбаларды қайта қалпына келтірумен жинап жүйеленуді тәжірибе бөліседі. Ирандық реставраторлар каллиграфия өнерінің хас шеберлері ретінде әлемде жоғары бағаланады. Елімізге арнайы шақырылған мамандар көне қол жазбалар мен сирек кітаптарда цифрландыру бойынша шеберлік сабақтарын өткізеді. Іс-шара аясында ислам каллиграфиясы көрмесі ұйымдастырылып, Иран елінің тарихи қол жазба мұралары көпшілік назарына ұсынылды. Ол тек қана Қазақстанға қызық емес, ол бүкіл дүние қызығып жүр Иранның және Түркияның сол қалпына келтіру үрдісіне. Ерекшелігі олар сол әлі дәстүрлі методикамен жұмыс істейді. Оларда әлі сол өсімдікті пайдаланып, сол шөптерді, гүлдерді, басқа да материалды пайдаланып, әлі де солмен жасып жатыр. Енді бұларда қазір технологияда дамып келе жатыр, бірақ дегенмен де олар көп көңіл соған аударады. Себебі қолжазбаның бәрі көне құжаттар. Олар жазылған кезде шөптің бойымен жазылған, алтынмен жалатқан, көне қағазда жасалған сол себепті олардың дәстүрлі қалпына келді жұмысы соған лайық. Шараның негізгі мақсаты Қазақстанның тарихи қолжазбаларын қалпына келтіру, сондай-ақ қос елдің тарихи мәдени байланыстарын дамыту. Қазақстан үкіметі ел тарихына қатысты маңызды архивтік құжаттарды жинау бойынша ауқымды жобаны қолдап отыр. Иран Ислам Республикасының бұл саладағы тәжірибесі мол. Біздің мамандар тәжірибе бөлісуге әрдайым дайын. Хабар телеарнасы тағы бір тың жобаны көрермен назарына ұсынады. Жақын күндері экранда «Жаңбырлы ғұмыр» телехикаясының тұсауы кесіледі. Туындыда тағдыр тәлкегіне түскен Рая есімді кейіпкердің оқиғасы баяндалады. Ол ұзақ жылдар бұрын сатылып кеткен сәбиін іздейді. Перзентін іздеп шыр-пыр болған анаға құзырлы органдарда тиісті көмек көрсете алмайды. Бауыр еті баласы үшін қылмыспен пара-пар әрекетке барған ана телехикая барысында түрлі қиындықтарға тап болады. Қылмысқа тосқауыл қоюдың жолы жаза. «Жаңбырлы ғұмыр» телехикаясының бағыты да осы. Тура жолдан тайғандар жауапкершіліктен құтылмайтын меңзейді. Көрерменге жол тартатын тың туындыда қоғамда қызу талқыланатын зорлық-зомбылық, сәби саудасы секілді заңсыз әрекеттер суреттеледі. Тағдырдың тәлкегіне түскен қыздың әрекеті ғой, оны жағымсыз кейіпкер деп атауға да болмайтын шығар. Өйткені шындыққа қол жеткізу үшін осындай қылмысқа да барған қыздың әрекеті.
Түсірлім алаңында 200-ден астам адам еңбек етті. Кәсіби актерлерден бөлек өрт сөндірушілер, медбикелер, тәртіп сақшылары да жұмылдырылды. Тіпті бүркіт жасағы да шақырылды. Әр саланың мамандары өздеріне жүктелген міндеттерді жоғары деңгейде орындады. На реальных событиях тебе отсяхта была, да, умерли было жутко жадай. А нас туган кизнде баланс гуили деп, сату жерген баласын, был болган охыга, өзімізде. Сосын ол айел қазіргі таңда үлкен апа әлінге дейін баласын деп келеді. Көзі жеткен, сатылып кеткенін, барлығын. Бірақ әрине уже арада қаншама жыл өткен, баласымен сол күйінше қауыша алмады. Жаңбырлы ғұмыр драмасының сценарийін жазған Нұржігіт Хайдар, режиссері Төребек Бейсебаев. Телесериалға жүрек елжіретер ерекше саундтректер жазылды. Авторы белгілі композитор Ұлықпан Жолдасов. Трек жазған кезде біздер әнін әуенін, яғни Ұлықпан Жолдасов берген бізге. Сол әні енді Ұлықпан ағаның әндері білесіз ғой енді. Лирикаға толы, сондықтан сол әнмен өмір сүріп, кәдімгідей мен біраз ауырғам. Өкініш өмір болдамасын, өкінішпен ұрламасын бес күнді. 15 сериядан тұратын туындыны көрермен жуырда, дүйсенбі мен жұма аралығында сағат 21:45-те хабар арнасынан тамашалай алады. Зілнәс Тұрғазыева, Жандос Битабаров, 24 кейзат. Осы уақытқа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.